Пандемия кезінде күйзеліске ұшырау жиілеген психолог пен психотерапевттердің қызметіне жүгінетіндердің дені 30 жастан асқан адамдар. Арасында карантин қыспақ қалып, сәтсіздікке ұшыраған бизнес өкілдері де бар көрінеді. Адам қалай күйзеліске түседі, оны қалай жеңуге болады? Жанна Бисенова баяндайды. Елімізде карантин көктемнен бері жалғасып келеді. Біресе жұмсартылды, біресе қатаңдатылды. Ақыры қыдыруды үйреніп қалған біз үйге тығылдық. Көктемнен бері коронавируспен 7000-нан астам солтүстік қазақстандық ауырған екен. Дені ауруханада, қалғаны үйде ем алды. Бұл бір бөлек әңгіме. Науқаспен жақын араласты, ендеше бойында ковид бар деген күдікпен үйде қамалғандары да аз болмады. Төрт қабырға ортасында алсана мен жан даланы аңсайды, таза ауа жұтқысы келеді. Амалсыздан қамалып, бейбіт күннің қадірін түсіндік ау. Карантин кезінде үйде отыру өте қиын, далаға артық шыға алмайсың деген ой психологияға әсер етеді. Маған пандемия кезінде үйде отыру аса қатты қиындық туғызған жоқ, алайда кейбір достарым күйзеліске ұшырады. Адамның психологиялық жай-күйіне ұзақ уақыт бойы жабық кеңістікте болудан бөлек, үнемі маска тағу мен тауар тапшылығы да әсер етеді. Әрі күндегі үрей, мен осы коронавирус жұқтырып алған жоқпын ба деген ішкі сұрақ жанды жегідей жейді. Бұның бәрі сайып келгенде күйзеліске соқтыруы мүмкін. Депрессия табиғи процесс болғанымен одан сақтанудың амалдары бар дейді мамандар. 30 жылдық тәжірибесі бар психотерапевт дәрігер Юрий Рогачев стрессті жеңу үшін мынадай кеңес береді. Если вы, допустим, чувствуете, что вы находитесь в стрессовом состоянии, нужно просто подышать. Как? Стресстік жағдай туындаған кезде терең демала білу керек. 3 секунд бойы тыныс алып, 5 секунд демді шығарамыз. Бұл сәтте 1 минут бойы алыстағы бір нүктеге қарауға жет. Мұндай әдістер негативті ойлардан алыстатып, ойды реттеуге септеседі. Мұндай жаттығуды кез келген жерде жасауға болады. Тағы мамандар шай тұнбаларын ішіп отыруға кеңес береді. Олар жан дүниені тыныштандырып қана қоймай, иммунитетті күшейтуге ықпал етеді. Мәселен, женьшен тамырынан жасалған сусын иммундық жүйені нығайтады екен. Нужно заниматься творчеством. Әр адам шығармашылықпен айналысу керек. Жақсы кітап пен фильм адамға көңіл күй сыйлайды. Үйде жаттығу жасап тұрғанда жөн. Себебі физикалық белсенділік стрессті азайтады. Тағы таза ауада көп серуендеу қажет. Серуен эмоцияны ретке келтіреді. Пандемия басталғалы маманның көмегіне жүгінушілердің саны 70%-ға дейін артқан. Дені стресске ұшыраған. Пандемияның қашан аяқталатыны белгісіз. Сол себепті ол қашан тыйылады деп қол қусырып отырудың қажеті жоқ. Сабырлық танытып, күндегі тіршілікті жасау, соны бағалау және әр сәтке қуана білу. Жанна Бисенова, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.